Кемтар балалар ауруынан күн санап айығып келеді. Мұндай нәтижеге Алматыдағы психоневрологиялық ауытқулары бар мүгедек балаларға арналған орталықтың қызметшілері қол жеткізіп отыр. Үкіметтің қолдауымен өткен жылы іргетасы қаланған мекемеде қазір 50 бала күндізгі бөлімде ем-дом алуда. 1,5 жастан қабылданған балғындар осында 18 жасқа дейін арнайы бағдарламамен бойлары мен ойларын сауықтырады. Туа бітті сал ауруына шалдыққан кішкентай Әмина бұдан бір жыл бұрын жүре алмайтын. Орталыққа келгелі қозғала бастапты. Қазір 6 жастағы бүлдіршін ойыншық көлікті жүргізіп жүр. Ал 16 жастағы Жандос есімді мына жігіт жаттығу бөлмесінен шықпайды. Денесін шынықтырып, мықты спортшы болғысы келеді. Мамандар жарымжан жандарға 8 сала бойынша қызмет көрсетеді. Әсіресе мұнда науқастардың жеке даму деңгейін арттырып, әлеуметтік ортаға бейімдеу жұмысы жақсы жолға қойылған. Ол үшін психолог, логопед мамандары әр баламен жеке-жеке жұмыс істейді. Көп бала бізде агрессивный болып келеді. Сол кезде біз бұл балаларға музыка терапия арқылы, құм терапиясы арқылы жұмыс жасап, кішкене өздерінің мінез құлқындағы ауытқушылықтарын жеңілдетеміз. Бізде басты мақсатымыз осы балалардың агрессивтік қалыптарын жөнге келтіру. Қалада бір-ақ мекеме болғандықтан кейін көбейсек деген 100 балаға дейін. Өйткені үйде отырған бала бөлекті осындай мекемелерге қатысып келіп, жаңағындай деңгейлер жоғарылап жатса, әрине бұл біріншіден ата-анаға көмек. Балалардың денсаулығына баса мән берген орталықта бәрі бар. Тек ғимаратты жалға алғандары болмаса. Сондықтан сала мамандары сырқат балаларды сауықтыратын осындай орталықтың өз ғимараты болып жекеменшіктің емес, мемлекеттің еншісіне өткені құба-құп болар еді дейді. Айгүл Ермахан, Ержан Жаңбырбай, Ұлттық арна.